Қайырлы күн. Бүгін Unit 50-ді өтеміз. Бұл жерде төл сөз, төлеу сөз тақырыбы беріліпті. Төл сөз деген қандай да бір адамның айтқан сөзі, оны қандай да бір екінші адам немесе басқа адамдар, үшінші адамдарға жеткізетін болса, ол төлеу сөз болады. Мысалға, Айнұр Айгүлге айтты осылай деп. Айнұр Айгүлге айтты, мысалы басқа бір Айжан туралы деген сияқты. Мысалға, мен айтам, мен қазір демалғым келіп тұр деп айтам. Осы сөзді Айжан Дана демалғым келіп тұр деді деп айтатын болса, Айжан менің сөзімді жеткізсе біреуге, онда ол төлеу сөз болып табылады. Так. Және біреудің сөзін басқа біреуге барып айтқанды төлеу сөз деп айттық қой. Ол шақтар бірнеше типтерге бөлінеді, өзгеріске енеді сосын. Нақтырақ айтатын болсақ, егер мен осы сәтте айтып отырсам, яғни present simple'да айтып тұрсам сөзімді, төл сөзімді, яғни present simple болса, ол past simple'ға ауысады. Past simple'ға ауысады. Ал егер мен past simple'да айтқан нәрсемді Дана осылай деп айтты деп менің бұрынғы айтқан сөзімді жеткізетін болса, онда ол past perfect'ке ауысады. Past perfect. Сондай-ақ present continuous, яғни дәл осы шақта айтып отқан болсам, ол past continuous'қа ауысады. Past continuous'қа. Бұл шақтар сіздерге осы жерде жазылғанына түсініксіз болуы мүмкін. Нақтырақ айтайық. Unit 50. She said that, ол айтты, деді деген сияқты. Бұл бір жай құрмалы сөйлемнің бір бөлігі. She said, ол айтты, that. Осындай деп аударсақ болады. Немесе орысша что деп аударуға болады. He told me that, ол деді маған что, немесе бір нәрсе деп. Зәт деген сөздің аудармасы немесе баламасы. Егер сәт сөзі тұрса, онда ешқандай мына жерде пронаунның алдында, пронаун көп жағдайда кездеспейді. Кездессе to me деп айтамыз, маған болып. Ал егер де told тұрса, to деген сөз мүлдем қажет емес. Бірдестен me немесе you деген сияқты пронаун кездесе береді. Last week we went to a party. Өткен аптада сен бардың кешке. A lot of your friends were there. Were деген мұнда етістік. Болды. Яғни past simple. To be'дің past simple. Көп сенің достарың болды сол жерде. Here, мұнда бар are some things they said to you. Мұнда бар бірнеше заттар, олар айтқандығы саған. Ал кеттік. Today you meet Paul. Бүгін сен көрдің Паулды. You tell him about the party. Сен айтасың оған кеш туралы. You tell Paul what your friends said. Сен сол кештегі достарың саған не айтқан, басқа бір Паулға барып жеткізіп барасың. Бұл сенде мұнау төлеу сөз болады. Ағылшыншасы reported speech деп айтады төлеу сөзді. Reported speech. Report деген есеп беру, біреуге барып әңгімелеп айтып беру. Мынау сенің нақты сөздің авторы, яғни айтқан адамдардың сөздері. Мысалға, now Diana айтады, I'm enjoying my new job. Мен рахаттанып жатырмын менің жаңа жұмысыммен деп. Немесе my father isn't well. Менің әкем жақсы емес. Мысалға, ол кішкене тұмауратып қалды деген сияқты мағынада айтуға болады. Осында екі сөзді осы айтты. Авторы мына екі сөздің. Мына қыз. Осы жердегі көмекші етістігімізді am, мұның жердегі isn't деген екі көмекші етістік бар. Осы етістіктерді біз қайда ауыстырамыз? Бұл present simple'да тұрғандықтан present simple болса, ол past simple'ға. Am is'дің past simple өткен шағы, ол was екеуіне де. Сонда Даяна айтты осылай деп айтатын болсақ, деп деген ол that. Мысалы, Даяна айтты, Даяна said, деп деген бірінші тұрады міне. Даяна said that.
осы жерде I деп кім туралы айтып тұр Даяна? Өз туралы. Яғни біз біреуге айтсақ, she деп айтамыз. Үшінші жақта she. M-нің орнына мен не қоямын? Was-ды қоямын. She was enjoying-ды қалдырам. Enjoying her new job. Өзінің my деп айтпаймын, өйткені мен туралы айтып жатқан жоқ. Мен Даян туралы айтып жатқандықтан оның сыртынан her деп айтамын. Мынау өзгереді, мынау өзгереді, мынау өзгереді. Her new job. Міне. Даян айтты, ол рахаттанып жүр екен өзінің жұмысымен. Неге өткен шаққа айтып кетті? Даяна ол, мысалы, мен біреуге оның әңгімесін жеткізіп барғанға дейін айтты, өткен шақты айтты, сондықтан мына өткен шаққа ауысады. Келесін сол өзінің сөзін айтайық. Бұл жерде my father дегенде my өзгереді және is өзгереді. Менің әкем туралы айтып жатқан жоқпыз, біз Даянның үшінші жақтағы her деп аламыз. Сыртынан she said that her father wasn't, isn't дегенді wasn't well деп аламыз. Ал кеттік Сара туралы. Сара міне Тимға бір нәрсе деп жатыр. We're going to buy a house. Біз жоспарлап жатырмыз сатып алуды. Are going to деген жоспарлап жатыр. Орысша собираться. Мы собираемся купить дом. Так, осы жердегі етістік міне are. Are-дың өткен шағы were. Present simple болса pastқа ауысады. Сонда Sarah and the team екеуі айтып жатыр. Sarah and the team said не деп? That they we дегенді олар туралы болғандықтан they were going to buy a house болады. Келесі Питер не дейді? I have to leave early. Have to деген нәрсе бар. Ол деген сөз must немесе should деген сөздің синонимі. Should өтір must. Ол деген сөз қажет, керек деген сөз. Яғни міндетті түрде істеу керек. Немесе керек деген сөз. Сонымен have to деген қажет. Leave деген шығып кету деген сөз. Яғни тастап шығып кету, жалпы бір жаққа кету деген сөз. Маған қажет шығып кету ерте дейді. То есть ертерек шығып кету керекпін деген сөз. Осы жердегі көмекші текстігіміз have болып тұр мінекей. Осыны ауыстыру керекпіз біз қазір. My sister has gone to Australia. Менің қарындасым немесе әпкем has gone дегендегі perfect'тің міне көмекші етістігі has gone to Australia. Австралияға кетіп қалды. Present perfect де тұр. Демек, has'ды аламыз да біз мына жерге кеп өзгертуге қойып қоямыз. Екеуінің де өткен жақ формасы had, яғни past perfect'ке ауысу керек. Сонымен Peter айтты. Peter said that не деп? He had to leave early. Ол ерте кету керекпін деп айтты. Ол бұрында айтып қойды. He said тағы да my деген сөз Peter туралы отыр. His деп аламыз. He said that his sister had gone to Australia. Келесі Kate. I can't find job. Осында can'ның өткен жағы ол could, осыны ауыстыру керекпіз. Kate айтты, мен таба алмай жатырмын жұмыс деп. Kate said that she couldn't find a job болады. Яғни бұл төл, мұнда төл сөздер, яғни адамның өзінің сөздері, оны біреуге барып жеткізсе төлеу сөз болады. Ағылшыншасы reported speech болады. Келесі жалғасы Стив айтып жатыр. I will-дың қысқарған I'll phone you. Я буду звонить тебе. Мен болашақта звондаймын саған, қоңырау шаламын. Мұндағы көмекші етістігіміз бізде ол мінекей will. Оның өткен шағы would. Сонымен Стив айтты, мен саған қоңырау шаламын деп. Стив айтты, Стив said деп деген міне that. Ол өз туралы I деп айтқандықтан біз оны he would phone me, яғни you деп ол маған айтып тұр, сонда мен айтам, я маған деп. Rachel, I don't like my job, my son doesn't like school дейді. I деп оны біз she-ға ауыстырамыз, my деген ол туралы біреуге сыртынан өсектеп айтқан сияқты, или болмаса оны әңгімелеп айтқан сияқты болып айтатын болса, her дейміз. Doesn't ауыстырамыз осы жерде және don't ауыстырамыз. Екеуінің де өткен шағы ол did. Так. Present simple'дан past simple'ға ауысады. Rachel айтты. Rachel said, что немесе деп. Rachel said, что she didn't like her job. Ол айтты қайтадан. She said, что that
Her son didn't like school болады. Мына жерде Майк не дейді? You look tired. Сен көрініп тұрсың шаршаған болып. I feel fine. Мен айтам, жоқ, мен сезініп тұрмын тамаша өзімді. Мына біз Майк айтты, you деп, ол мен туралы айтып жатыр ғой, менің шаршап тұрғандығым туралы дейміз, е? Мына look-та барып ауыстырамыз, және мұнда feel деген I деп мен яғни ол сен деп айтады, ол айтатын болса, мынау ауысады, feel-да келеміз. Look болса өткенше looked, feel болса felt болады. Сонымен бұлар present simple'дан past simple'ға ауыстырамыз. Mike said that, что you деп айтып тұр ғой, мен деп айтам енді I looked tired. Енді I feel fine деп мен айтсам, мен қайтадан өзім туралы айтам екен, мен айтып тұрмын біреуге жеткізіп барып. I said that I felt fine. Яғни кішкене адамды ауыстырған кезде мағынасына қараймыз. Келесі B part. Say and tell. Say деген айту, tell деген тоже айту, бірақ айырмашылығы say'дан кейін міндетті түрде пронаунның алдында to қолданылады, tell-да ештеме қолданылмайды. Сонымен, he said that he was tired. Ол айтты, ол шаршағандығын. Said me деп айта алмаймыз. What did she say to you? Саған деп егер жіктейтін болсақ, бар істептігінде міндетті түрде to-ды қоямыз. Саған ол не айтты? We say he said to me. Міне said-тен кейін міндетті түрде I said to Anna. Кімге айтады? Міндетті бағыттаушыға to қойылады. Ал tell болған кезде, онда біз міндетті түрде to-ды қоймастан сразу жаза береміз. He told me that he was tired. What did she tell you? Мінеке, мұн жерде ештеме жоқ. To деген частица керек емес, preposition. We say he told me, I told Anne деп сразу tell toldтан кейін to-сіз айтып кете береміз, ештеме жалғамай. C part. You can say, сен айта аласың. He said that he was tired. Ол айтты, что ол шаршаған болып. Немесе, he said he was tired деп айта аламыз. Without деп деген сөзді біз қолданбасақ та болады. Kate told me that she couldn't find a job. Немесе, Kate told me she could. Яғни, that деген сөзді біз жазбасақ болады. Ал енді жаттығулар бөлігіне келейік. 51. Read what these people say and write sentences with he, she, they said. Осы адамдар туралы біз айту керекпіз. Мысалға, I've lost my watch. Мен сағатымды жоғалтып қойдым. Мұндағы көмекші етістігіміз не? Бізде have, е? Осыны біз ауыстыру керек боламыз. Ол айтты, дейміз. He said, that-ті тастап кетіпті. Мұнда мысалда he said, he had lost his watch. Декеге, I'm very busy. Мен өте қарбаласпын. Ол айтты, что ол өте қарбалас екендігін. She said, that тастап кетем. She said, I дегенді she-ға ауыстырамыз. Ол туралы айтып жатырмыз. She am-ді біз алып келемізді. Was деп аламыз. M-нің өткен шағы. She said she was very busy. Very busy. Келесі 3. I can't go to this party. Can-ді ауыстырамыз және I-ді ауыстырамыз. Қайтадан. She said, that-ті айтуға болады, айтпасақ та болады. She said she couldn't go to the party. Келесі, I have to go out. Have to бір сөз болғанмен біз тек have to ауыстырамыз. Маған қажет сыртқа шығуға. He said, that-ті айтсақ та, от айтпаса, he said, he-ді ауыстырамыз. Ол жігіт болғандықтан. He said he had to go out. Келесі, I'm learning Russian. I өзгереді, am өзгереді. Сонда, he said he was learning Russian. He was learning Russian. Келесі,
Алтыншы, I don't feel very well. Қайтадан айтамыз. She said. Осы ауысады, осы ауысады. She. Бір шақ артқа қарай, яғни өткен шаққа. She don't-тың өткен шағы ол didn't. She didn't feel very well. Келесі, will be home late. Біз боламыз үйде кешірек. Олар айтты. They said they will'дің өткен шағы would болады, білеміз. Would be home late. Келесі, she said she had just come back from holiday. I'm going to buy a new computer болса, now жігіт. He said he эмді алып wasға ауыстырам. He was going to buy a new computer. They said that деп қосып жіберсек те болады, қате емес. That they haven't ауыстырамыз. Hadn't өткен шаққа. Бір шақ өткен шаққа. Hadn't got a key. Мінеки, 51-ші атуда орындап шықтық. Келесі. Ал енді тоқтасақ, 52-ге. Use the pictures to complete the sentences. Пайдаланыңыз осы суреттерді толықтыру үшін сөйлемдерді, я? Мысалға, бірінші сөйлем. I'm enjoying my new job. Менің жаңа жұмысыммен мен рахаттанып жатырмын. I met Diane last week. Мен кездестірдім Даянды өткен аптада. Ол айтты, осылай деп десек. She said she was enjoying my new job. Мен осы жерде жазбай қояйын, уақытты создырып мен осы жерде айтып отырайын, белгілеп, қайсыны ауыстыру керек. Так, Emma не дейді? I'm not hungry болса, M'ді осыға аударамыз, I'ды шиға. Мысалға, Emma didn't want anything to eat. Emma қаламады ештемені жеуді. She said she was not hungry. Келесі. I need it дейді. Need, yeah? I wanted to borrow Mike's ladder. Ladder деген осындай сатын айтады. Мен қаладым алып тұруды Майктың сатысын бад. He said he needed болады. He'ді және needті ауыстырамыз. Hannah was invited to the party. Hannah шақырылды кешке. Was invited деген past simple passive, yeah? Hannahны шақырды кешке, but she said I'ды ауыстыру керекпіз. Яғни, I did деп айтпаймыз ол жерде. She didn't want to go. Susan туралы айтайық. You can have деген could деп ұмдаламыз. You деп, ол мен туралы айтып тұр, менен сұрап тұратын, мен I деп ауыстырам. Susan told me she didn't want the pictures. She said I could have it. Келесі. Martin has just gone away on holiday. Martin кетіп қалды демалысқа. He said he would send me a postcard. Ол маған открытка жіберем деп айтты, я? Наны ұтқа ауыстырамыз, наны маған ми деп ауыстырамыз. Ары қарай. Мартиннан кейін бізде Никол. I was looking for Robert. Nicole said. Where was Робертті was'ды аламыз да, Роберттен кейін қоямыз. Nicole said where Robert was деп, мұнда осы жауапты қою керекпіз. He's gone away. Nicole кетіп қалды деп өткен. Мұнда айтып тұр. I was looking for Robert. Nicole said he had gone home деп аламыз. Ол үйіне кетіп қапты. Өйткені біз бірден Роберт туралы айту керекпіз. Келесі. Why did David stay at home? He said he wanted to watch TV.
Has Mary gone out? Mary кетіп қалды ма? I think so. Мен солай ойлаймын. She said she was going to the cinema. Деп ауыстырамыз. Осы жерге өздеріміз толтырып аламыз. Ал енді біз осы бөлімде say said бола ма, tell told бола ма, соны қою керекпіз. Осы болу үшін бізде to болмайды, а мынау болу үшін to me или to you деген сияқты форматта болады. Есіміздегі түсіріп жіберсек. He said, нерде he was tired, yeah? What did she tell you? You'дың алдында to'ді тұрған жоқтықтан say'ді қоймаймыз. She didn't like Peter. Anna said деп айта береміз. Anna said she didn't like Peter. Me деп тұр сразу, сондықтан saidті айта алмаймыз. Өйткені одан кейін me'дің алдында to болу керек. Ол жоқ болса, демек біз told'ты қоямыз. Jack told me that you were ill. Please don't tell Dan what happened. Dan'ның алдында тоже to жоқ жерлерге tell'ді немесе told'ты қоямыз. Did Lucy say she would be late? Болады. Say. Айтты ма ол кешігетіндігін. The woman said she was a reporter. Said. The woman told us. Болады. Өйткені астың алдында to жоқ, сондықтан told болады. She was a reporter. They asked me a lot of questions, but I didn't tell them. Them'нің алдында to жоқ, сондықтан tell болады. Didn't деген told'ты қоя алмаймыз. They asked me a lot of questions, but I didn't say anything. Мен ештеңке айтқан жоқпын дейді. Мінекей, осы тақырыпты бірнеше рет қайталап көруді ұсынамын, себебі бұл көпшілік бірден түсіне қоятын тақырыптар қатарына жатпайды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.